отыра бер, жайғасып. Біз жаңа таныстырудағы ситуациялық жағдайдан шығу мәселесіне алып келіп отырмын. Қазіргі жағдайда микрофон сөйлейді. Çoqай беріңіз. Сенің соншалықты өмірден түңілгендегі мәселеңді шет жағасын білдім. Сен де маған кімсің деген сұрақ арқылы мені танып білдің. Демек, сен бұл өмірден түңілетіндей, бұл өмірден өтіп кететіндей әлі жеткен жоқсың. Құдайдың өзі сенің өміріне мені жолықтырды. Ендеше мен сені саған тапсырмалар беріп, сенмен байланыс жасасам, ары қарата таныстығымызды жақсарту мақсатында жұмыс жүргізсем, қарсы емессің бе? Қарсы емессің, е? Ендеше Айдана, мен саған қазір бір техника айтайын, соны сен шынайы түрде жауап берсің. Өзіңнің жақсы жағың мен жаман жағыңды жаза отырсаң, яғни сен өмірден түңілудегі өзіңді жоғалтып алғансың. Мен сол мақсатта саған жақсы жағыңды жазсаң екен деймін, және жаман қасиеттеріңді. Енді өзің айтып өтсең, сенің қандай жақсы жағың бар және қандай жаман қасиетің бар? Жағымсыз, жаман емес пе? Жақсы жақтарым адалмын, еңбекқормын, көпшілмін. Жағымсыз жақтарым қорқақтаумын, көп тәуекелге барудан қорқамын, сосын шамаларым үрей бар. Енді саған осы тапсырма берілу барысында жақсы қасиетіміз бен жағымсыз қасиетімізді екеуін бөліп алсақ, яғни парақтың екі шетіне жазылған парақты бөліп алсаң. Черта ғой. Жақсы жағыңды өзіңе алып қал. Былай тұрайық. Енді жағымсыз жақтарыңмен сен не істегің келеді? Ойыңдағы жағымсыз қасиеттеріңді қалай ойыңнан шығарар едің? Сен жаздың. Не істейсің? Олардан жаман жақтарынан арылғым келеді. Жүр. Қалағаныңды істе. Не жазың? Не жазың? Таптағың келе ме аяғыңды? Орныңнан тұр да таптай бер. Таптай, е? Енді сенің қолыңда отыра ғой. Сенің қолыңда жақсы жағың. Ендеше көзімізді жұмып, өзін еркін сезін, және екі қолымызды алдымызға қояйық та, қатты жұмайық. Сенің бойыңда батылдық, адалдық, мейірімділік, махаббат, мына өмірге деген құлшынысың осы қолыңда, және оны біз жүрегіміздің тұсына апарамыз. Жүрегіңнің дүрсілін сездің бе? Енді елестетші, сен өмір сүріп жатырсың. Сен керемет, бақытты өмір сүріп жатырсың. Алайда сен қандай іс-әрекет жасап жүрсің? Дұрыс емес әрекетке бардым ғой. Бірақ енді қазір мына жақсы жақтарымды зерттей келе, жақсы жаққа бет алғым келеді, дұрыс жолмен жүргім келеді.
жақсы адам болғым келеді, өмірімді ары қарай да өмір сүргім келеді. Ары қарай өмір сүргім келеді. Сен қолыңнан не істеу келеді? Қандай жұмыстар атқарасың? Жұмыс салаң қандай? Мен енді қазір өзім саудаға жақынмын да, көзмошар деймін. Сауда саттыққа екенім бар. Саудамен айналысқан жақсы көремін. Қазір енді жаңағы сауда жасаған адам өлмейді ғой мына заманда. Саудадан пайда да көп табасың деген сияқты. Тем более қазір әлеуметтік желі дамыған заман ғой. Сол арқылы WhatsApp группалар ашып, жаңағы белгілі бір айналысатын тауарды салып, оны ары қарай дамытып, үстіне бір пайда қойып деген сияқты қазір Қытайдың арзан нелерінен сайттар арқылы тауар алдырып, біздің Қазақстанда 200 есе қосылып сатылады ғой. Сол сияқты үстінен пайда кәдімгідей үстіне қосып, солай сауда жасап оған келеді. Демек, сен өз салаңды, өз келешекте өзіңді сауда саттық жағынан көргің келеді. Тамаша, тамаша. Мен сені қолдаймын. Және бұдан әріде ары қарата да менімен байланысқың келсе, мен саған ұялы телефонымды беремін, хабардар боламыз. Бір-бірімізді жақыннан танып біліп, ісіңе сәттілік тілеймін. Келесі сахнаға шығатын Созақ ауданы Орынова Айнұр.